Ассаламу алейкум, ардақтаған эфирде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Ағымдағы жылы көзі нашар көретін балаларға арналған интернат тұрғылықты жерін ауыстырып, құны 1 миллиард теңге тұратын жаңа ғимаратқа көшкен болатын. Алайда жаңа мектептің қордаланған мәселелері көп болып шықты. Лучшие учителя и воспитатели все уходят, потому что невозможно работать. Енді Шалғайдағы аймақтарға хат-хабарламалар мен газет-журналдар Құлтемір арқылы дереу жеткізіледі. Жобаны қолға алған Қазпочта акционерлік қоғамы Саран қаласының маңында дрон аппараттарын сынақ нұсқасын көрсетті. Жайық Бектұров атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасында рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында айтылған қазақ тілін латын әліпбиіне біртіндеп көшіру жобасы тақырыбына арналған ауқымды қоғамдық тыңдалым өтті. Ағымдағы жылы көзі нашар көретін балаларға арналған интернат тұрғылықты жерін ауыстырып 1 миллиард теңге тұратын жаңа ғимаратқа көшкен болатын. Алайда жаңа мектептің қордаланған мәселелері көп болып шықты. Башысы жоқ нысанның төбесінен су ағады, кесірінен білім күні кешіктіріліп өткізілді. Оның үстіне тас қараңғы бөлмеде балалар білім күнін қарсы алған, өкпе назын айтқан ата-аналар қайда барып көмек сұрарын білмейді ал. Жаңа мектептің құрылысына 10 жыл уақыт кеткенімен құрылышылар әлде толыққанды өз жұмыстарын аяқтай алмаған сыңайлы. Оқу жылы басталғалы небәрі 2 апта өтсе де балалар мен ата-аналары әбден шаршаған көрінеді. Себебі осы уақыт аралығында су болмаған, құбыр желісі жұмыс істемейді және электр қуаты да бірде бар, бірде жоқ дейді назын айтқан Бұқара. Оған қоса сабақ арасындағы үзіліске қоңырау қолмен соғылады екен. Ал асханаға келер болсақ, 2 апта ішінде журналистер келет дегеннің алдында ғана өз жұмысына кіріскен. Оқу бөлмелерін аралап шықсаңыз, интерактивті тақталар орнатылып, алайда розеткалар қойылмағанын көресіз. Ал үшінші қабатқа шықсаңыз, балаларға ауырып қалған жағдайда көмек шығаратын дабыл қаққыштар орнатылған, алайда мүлдем жұмыс істемейді. Бала ауырып қалса, көмек сұрап шақырса да ешкім келмейді. Сондай-ақ ата-аналар көз нашар көретін балалар үшін лабиринт сынды бөлмелермен жүру қиынға соғатынын айтады. Және де барлық қабырғаны алып тұрған сынық терезелерде мектеп интернатының оқушыларына қауіпті дейді Самал Құсайынова. Вот у меня ребенок в первый класс пошел. Менің балам бірінші сыныпқа барды. Мен мұнда келгенде баспалдақтың жақтауын көріп шошып кеттім. Себебі оларды мейрамхана үшін салғанға ұқсайды. Мұндағы балалардың кемістіктері барын ескерту керек еді. Бұл мектеп біз үшін салынбаған. Күні кеше бір бала осы баспалдақтан құлап кетуге шақ қалды. Әбүйір болып ұстап қалуға үлгерді, бірақ бірінші сынып оқушысы басын жарып алды. Оның басы қан жоса болды. Мектеп директоры тура оқу жылының алдында жұмыстан шығып кеткен көрінет, артынша оқу әдіскерде башының ізінен кеткен. Ата-аналар болса, мұның бәріне бітпейтін мәселелер салдар болып отыр дейді. Нас лучшие учителя и воспитатели все уходят. Біздің мектептің үздік оқушылары мен тәрбиешілері жұмыстан кетіп жатыр, себебі мұнда жұмыс істеу мүмкін емес. Біздің 6-шы Д сыныбын алсақ, сынып жетекшісі сіз қаламыз. Ол 42 айын аяқтап жұмыстан кетеді. Қайда барамыз, кімнен көмек сұраймыз? Алматы қаласындағыдай біздің мектепте жабылатын сыңайлы. Оқу жылы басталғалы облысымыздағы бір қатар мектептерде де мәселелер шыға бастады. Мердігер компаниялар жөндеу жұмыстарын дер кезінде аяқтай алмаған. Бүгінгі таңда экономикалық сотта 10-нан аса мектеп директорларының шағымы қарастырылып жатыр. Олар мердігерлерді берілген жұмысты жауапкершілікпен атқармады деп шағымдануда. Эти санкции, они применяются исключительно к юридическим лицам. Бізде тек кәсіпкерлер мен заңды тұлғаларға қатысты санкция қабылданады. Ал қандай да бір мекеме басқа заңды тұлға берілген тапсырысты орындамай жауапкершілікке тартылса да, басқа ұйым ашып мемлекеттік тапсырыстарға сол арқылы қатысады. Мердігер компаниялардың басшылары өзге компания ашып, екінші мәрте мемлекеттік тапсырыстарды атқаралады. Алайда аяқталмаған жұмыс үшін тек мердігер компания кінәлі деген сөз емес. Мәселен, Теміртау қаласындағы номер 22-ші мектепте жөндеу жұмыстары осы аптада ғана басталған. Ал жөндеу жұмыстарын тек 90 айында аяқтау жоспарланып отыр, себебі іс қағаздар дұрыс болмаған екен. Қаржы 2016 жылдың шешімі бойынша бөлінген болатын, ал конкурстық жұмыстар 90 айынан бастау алды. Шешімі тамыз айында ғана шықты. Ұйғарым бойынша барлық жөндеу жұмыстары жалғастырылады, ал балаларды уақытша нөмірі 16 мектепке ауыстырады. Аталмыш мектепті 1963 жылы тұрғызған, сол кезден бері жөндеу жұмыстары мүлдем жүргізілмеген. Жақын арада бұл жерде мектепке дейінгі балаларға арналған орталықты ашпақ, себебі бұл ауданға шынымен де орталық керек екен. Алайда бұл мектептің 200 оқушысы енді көрші оқу ордасына барып, тар жерде білім алады, өз мектептеріне кем дегенде 3 ай мерзімнен кейін орала алады.
Таяжан Ералықызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Енді Шалғайдағы аймақтары хат хабарламалар мен газет журналдар Құлтемір арқылы дереу жеткізіледі. Жобаны қолға алған Қазпошта акционерлік қоғамы Саран қаласының маңында дрон аппараттарын сынақ нұсқасын көрсетті. Ол ауылдық почта бөлімшелеріне газет журналдар мен сәлемдемелер тасымалдайтын болады. Аталмыш шараға облыс әкімі Ерлан Қошанов та қатысып, бастамаға оң бағасын берді. Енді ауылдық пошта бөлімшелеріне хат-хабарды уақытылы әрі тез жеткізуді қамтамасыз ету оңайырақ болады. Қарағанды облысы еліміздегі ең ірі аймақ болып табылады. Сол себептен де елді мекендер бір-бірінен үлкен қашықтықта орналасқандықтан баламалы жеткізу жолдарын іздестіруді қажет етеді. Әсіресе жаңағы алыс жерде тұратын халық бұны күтіп отыр. Бұл бұрын егер апталап айлап жететін пошта, әсіресе қыс кезінде, қазір кезде бір сағаттың ішінде ауа райына қарамай жететін болады. Сондықтан да бұл елбасының жаңа айтты тапсырмасының нақты орындалуының бір көрінісі. Саран қаласының маңында дрон аппаратын іске қосты. Ол Дубовка ауылына жіберілді. Жалпы пошта тасымалдайтын ұшақ автоматты түрде белгілі бір нүктеге жіберетін бағдарламамен жабдықталған. Жолаушыға келіп жеткенде дронда қыстырылып тұрған газетті жерге тастап, ұшақ артқа оралады. Негізінен тестілік рейстер 1 шілдеден бастап өткізілген. Қазпошта басшысының айтуынша жақсы нәтижелер көрсетіледі. Ал Шалғай ауылдарының тұрғындары өздеріне оң әсерін тигізеді. Біз 250 сағат ұзы ұшып жүрміз, 9000 километр ұштық, 500 килограмм газет ары-бер тестік режимде апарып алып келіп жүрдік. Енді бүгіннен бастап бұл дрондар күнделікті маршрут бойынша күнделікті ұшып жүретін болады. Сондай қашықтығы 100 километрге дейін жететін ұшақ газет журналдан бөлек салмағы 2 килограммнан аспайтын сәлемдемелерді де тасымалдай алады. Бұл әуе құралдарын Қазақстанда тасымалдаумен айналысатын компания жалға береді. Дегенмен дрон аппараты қатты желде белгілі межеге поштаны жеткізе алмайды. Қазпочта дрон сатып алмайды, тек пайдаланады. Олар негізінен өте қымбат тұрады. Бұл мәселенің біздің компания өз құзыретін алған. Яғни қызмет көрсету, хат жіберу және кеткен шығын болсын біздің мойнымызда. Тек Қазпочта жеткізілген пакеттерді қажетті жерден алып келеді. Қазпошта басқармасының төрағасы дрон аппараты қызметкерлерді алмастырмайтынын атап өтті. Яғни қысқарту болмайды. Сондай-ақ бұл Қазпошта және Қарағанды облысы әкімдігінің жалғыз бірлескен жобасы емес. Келесі қадам Қарағандыдағы әуежайда пошта жөнелтілімдерін сұрыптау цифрлы офис құру. Айжарқын Аспандиярқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Жайық Бектұров атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасында рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында айтылған қазақ тілін латын әліпбиіне біртіндеп көшіру жобасы тақырыбына арналған ауқымды қоғамдық тыңдалым өтті. Аталмыш жиында қатысушылар өзара пікір алмасып, латын қарпіне көшу мәселелері жан-жақты талқыланды. Семинар жұмысына қоғамдағы белсенді тұлғалар, болашақ филологтар және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Мемлекет басшысы болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласында 2025 жылдан бастап латын әліпбиіне көшуге кірісуіміз керектігін және болашақта барлық саладағы іс-қағаздар мен оқулықтарда осы қарппен жазылуы тиіс екендігін айтқан болатын. Осыған орай Қарағанды облысының тілдерді дамыту жөніндегі басқармасының қолдауымен латын әліпбиіне көшу рухани жаңғыру негізгі атты қоғамдық талқылау шарасы өткізілді. Тіпті жаңа оқу жылынан бастап университет қабырғаларында латын тілін оқыту курстары басталып кеткен. Онда көне жазудан бастап пиктографиялық, идеографиялық жазулардың тарихын жан-жақты талқылап кеңінен түсіндіріледі. Лингвист Ғалымбек Тұрсынқалиевтің айтуынша латын әліпбиіне көшу қазіргі заманның талабы, себебі латын графикасы арқылы бүкіл жаңа технология енеді. Сонымен қатар жаңа жетістіктерге, инновациялық білім, ғылым жаңалықтарына осы жазу арқылы қол жеткіземіз дейді. Қарағанды мемлекеттік университеті оқытушылар қауымы бұл әліпбиді қолдап жатыр, латын жазуын. Соның негізінде 4 факультетте арнайы курстар ұйымдастырылды. Филология факультетінде, психология, педагогика факультетінде, химия және тарих факультеттерінде осы латын графикасына байланысты арнайы курстар ұйымдастырылып.
Филология ғылымдарының докторы Қойлыбай Асановты латын әліпін қолдайтынын атап өтті. Оның сөзінше латын әліпі қазақ үшін бейтаныс емес. Өйткені 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарында латын тілінде әдебиеттер де газет журналдар да басылып шыққан. Ал болашақ ұрпақ үшін бұл еш қиындық туғызбайды деген ойда. Себебі озық технологияны меңгерген ағылшын тілін оқыған жастар тез үйреніп алады дейді. Сондай-ақ әлем өркениетімен араласуға және білім ғылымның дамуына кең жол ашады. Күшіне енді деген күні елдің бәрі латын тілінде оқиды, латын тілінде жазады деген сөз емес. Солай ғой. Ол күшіне енгеннен кейін сол өз заңдылықтарын кішкене жаңағы балабақшада, мектептен, жоғарғы оқу орындарынан бастап, ол 10 жылға созылама, 20 жылға, 30 жылға созылама, солай өз стихиялы түрде дамып барып, кәдімгідей ол екі ортада қаншама біздің кітаптарымыз аударылады, қаншама рухани құндылықтарымыз аударылады осының барлығын. Кириллица деген мен жазылған дүниелердің бәрі далада қалды, шашылып қалатын емес. Оның бәрі біздің әдеби жаңа рухани қорымыз болады. Бастауыш білім беретін бөлімнің 3-ші курс студенті Гүляруда латын әліпбиіне көшуге еш қарсылығы жоқтығын айтады. Ол болашақ ұстаз ретінде келер ұрпаққа латын тілін оқытуға әзірміз дейді. Бірінші сыныпқа келген балаларды біз өзіміздің бұрынғы заманнан бері келе жатқан осындай латын қарпі деп атады. Латын қарпімен осылай қарсы алып соны үйреткеніміз ол өзімізге де болашақ басқа ұрпақтарымызға да келер заманда ол өте тиімді мүмкіндік деп ойлаймын. Ақпараттық насихаттау шарасының мақсаты қазақ тілін біртіндеп латын әліпбиіне көшіру жобасы жайлы жұртшылықтың жан-жақты ақпарат алуын қамтамасыз ету. Аяжан Ералықызы, Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Әлемдегі 4 миллиард адам пайдаланатын латын қарпын қазақ тіліне енгізу бүгінгі күннің өзекті тақырыбының біріне айналып отыр. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев: «Латыншаға көшудің терең логикасы бар. Бұл қазіргі заманғы технологиялық ортаның, коммуникацияның, сондай-ақ жаңа ғасырдағы білім беру процесінің ерекшеліктеріне байланысты» деген болатын. Жаңа әліпби турасында қарағандылық жастар өкілдері де оң пікірде. Қарағандылық белсенді жас бірнеше тілді меңгерген Абылай Қарин қазақ тілін латын қарпіне көшіру сөзсіз қолдайтын шешім, бірақ әліпбидегі қазақ дыбыстарын таңбалауды толық бір жолға қою керек дейді. Долинка кентінде Карлак музейінде қызмет атқаратын Абылай мемлекеттік тіліміздің әлемдік талаптарға көшуі бүгінгі жастар үшін де пайдалы деген пікірде. Ағылшын тілін күнделікті қолданыста қолданып жүрген адам ретінде, сол тілді меңгерген адам ретінде айтарым, жалпы бұл 25 әріптік жүйе біз үшін өте тиімді. Ең әуелі ол жаһандану үдерісіне байланысты. Ақпарат кеңістігі дамыған заман, қазір интернет желісінде басқа да мемлекеттермен үнемі қарым-қатынасқа түсіп тұруға мүмкіндік берері мол бұның. Мысалы, енді Долинка кентіндегі саяси қуғын-сүргін құрбандарын есте сақтау мұражайында қызмет жасап жатырмын. Бұл күндері көбіне шетелден келген азаматтармен ағылшын тілінде диалогқа, қарым-қатынасқа түсіп жатамыз. Мысалы, неміс тілінде оларда ө деген дыбыстар бар. Соны беру үшін олар мысалы латын әліпбиіндегі ол әрпінің үстіне екі нүкте қойып, ю әрпінің үстіне екі нүкте қою арқылы ө деген әріптерді алып жатады. Бірақ неміс тілінің ерекшелігі бұдан жойылған жоқ. Бірақ та Германияның өзінде осы тыңдалым үстінде екен, олар да жаһандану үдерісіне байланысты болашақта осы әріптерін біздің осы ұсынылған 25 әріп үлгісіндегі комбинациялық үлгіге көшуге ұсыныстар түсіп жатыр екен. Ал Қазақстан халықтарының тілдер күніне арналған мәңгілік ел мәртебесі тіл атты дөңгелек үстелге тіл мамандары жиналды. Жиын барысында ел ішінде қызу талқыланып, көпшілікті алаңдатқан латын әліпбиінің қолданысқа енгізу мәселесі талқыланды. Қоғамдық келісім мекемесі дөңгелек үстелді облыстық достық үйінде ұйымдастырды. 42-нің 22-сі Қазақстан халқының тілдер күні. Айтулы күнге орай тіл мамандары латын графикасына көшу мәселелерін талқылады. Тіл білімі институты және тілді дамыту орталығының ғалымдары жасаған латын әліпбиінің нұсқасы парламентке ұсынылған. Бүгінде ол жобаны халық қызу талқылап жатыр. Бұл графикада экономикалық және компьютерлік тиімділіктер ескерілген. Алайда көптеген ғалымдардың айтуынша, осынау ерекшеліктерге қоса тіліміздің заңдылығы да ескерілуі тиіс. Сондай-ақ мектепке енді баратын балалардың жасына сай жазуға, оқуға және санаға сақтауға да бұл графиканың әлі де болса менің ойымша толықтыратын, жекелеген бір ойластыратын тұстары бар. Себебі бұл жерде кейбір әріптер, мысалы,
Елбасы да латын әліпбиінің ұсынылған жобалары ғалымдармен бірлесіп шешілетінін айтқан. Сондықтан ұсынылған жобалар әлі де қарастырылады. Шара аясында филологтар, IT бағдарлама мамандары осы салаға қатысты барлық ғалымдардың пікірлері тыңдалып, бір шешім шығарылады. Жоспар бойынша жылдың аяғына дейін әліпби дайындалу қажет. Менің ойымша әліпбиге әлде өзгерістер енгізу қажет. Онда қазақ тілінің фонетикалық басқа да ерекшеліктеріне назар аударылуы тиіс. Қазақ тілі бай, нәзік, шұрайлы. Әліпби осы заңдылықтардың бәріне жауап бере алуы керек деп ойлаймын. Дөңгелек үстелде ғалымдар өз ойларын ортаға салды. Жиын соңында этномәдени бірлестіктердің тіл үйретуші мамандарына алғыс хаттар табысталды. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін шахарымызда жастар арасында облыстық турнир өз жалауын көтерді. Экспо 2017 халықаралық көрмесіне арналған Қарағанды облыс әкімінің спорт бәсекесіне аймағымыздың түкпір-түкпірінен 40-қа жоқ команда қатысып жатыр. Бұқаралық спорт түрлерін дамыту мемлекеттің стратегиялық міндеті өткені әрі ұлттық және халықаралық жарыстардағы жеңістермен рекордтарда елімізді дене шынықтыру бұқаралық спорт түрлерінің дамуына үлкен серпіліс береді. Осы мақсатта ұйымдастырылған жастар арасындағы облыстық турнирде тікелей саламатты өмір салтын насихаттауға бағытталған. Областной турнир. Жастар арасындағы облыс әкімінің турнирі осымен үшінші мәрте өткізіліп отыр. Жарысқа барлық аудан, қалалардың жастар ұйымдары қатысуда. Бүгінгі спорт бәсекесінің басты мақсаты өскелең ұрпақ арасында салауатты өмір салтын насихаттап, жаман әдеттерден аулақ болуға шақыру. Жарыстың ауқымы кең, соған сай сыйлықтар да жақсы. Жарыстардың ресми ашылу салтанат аяқталғаннан кейін алғашқы болып ойынды бастаған баскетбол құрамалары болды. Ең алдымен кездескен аймағымыздың қос үздігі теміртаулықтар мен сарандықтар көп жылға бітіспес қарсыластардың бірі. Биылғы турнирге кеншілердің намысын қорғап келіп отырған Руслан өткен жылғы жеңісті жолдарын сақтап қалғысы келетіндігін айтты. Біз Саран қаласы Күзембаев шахтасының атынан келдік. Біздің командамыз былтырғы жылы осы турнирдің жеңімпазы атанған. Биылда былтырғы жетістіктерді қайталауды жоспарлап келдік. Жарысқа қатысушылардың бәрі осал емес. Барлық командаларға сәттілік, ал бізге жеңіс тілеймін. Айта кетейік, баскетболдан басқа бұл жарыста шағын футбол, волейбол сияқты атақты спорт түрлерінен келген командалар өзара бақ сынасатын болады. Ал жүзден жүйрік шығып жеңімпаз атанған құрамалар облыс әкімінің кубогымен бағалы сыйлықтармен марапатталатын болады. Жанайдар Мекен, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алдағы жексенбі әлемдік бокс тарихында тағы бір ұлы күн ретінде жазылып қалады. Себебі орта салмақтағы қос мықты Головкин мен Канело дәл осы күні өзара мықтыны анықтайды. Шаршаландағы бәсеке уақыты жақындаған сайын барша әлем жұртшылығы сарапшылар пікірімен букмекерлердің бәстік ұпайларын назарларына ұстап отыр. Ал қарағандылықтар болса алдағы демалысты асыға күтіп жерлестерін қолдауға толық дайын. Головкин Канело жекпе-жегі 16 қыркүйек күні Лас-Вегастағы Тимобайл аренасында өтеді. Сауль Канело Альвареске қарсы жекпе-жекте Геннадий Головкин орта салмақтағы WBS, WBA, IBF және IBO чемпиондық атақтарын қорғайды. Мексикалық боксшы болса Зеринг журналының белбеуін бәске тігеді. Қазақстан халқын демалыс күндері таңмен таласып тұруға тек Triple G-дің ғана қолынан келеді дейді. Біз де мұның шындығын ел арасынан сұрап білдік. Жексенбі таңертең уақытта не істейсіз? Аллаға сәрине Головкин бойын көреміз, Геннадий Головкин. Күтудеміз. Жеңет деп сендеміз. Әрине жеңет. Қалайды воскресенье утром? Я обязательно посмотрю этот матч, потому что болею за нашего чемпиона. Жексенбі күні таңертеңгі уақытта не істейсіз? Жексенбі күні таңертеңгі уақытта ерте тұрып, Головкин бойын күтем. Что вы будете делать воскресенье утром? Смотреть что-нибудь дома, отдыхать. Халық әрине жерлестеріне жанкүйер, ал кәсіби спорт бәсінің мамандары не дейді екен? Бой нашего земляка Геннадия Головкина. Букмекерлік кеңселер Головкинде 1-63 Канелоға 2-45 коэффициентін беріп отыр. Демек букмекерлерде жерлестерімізді қолдайды деген сөз. Бірақ бір айта кетерлігі кеңселер ұпай бойынша жеңісті мексикалық боксшыға беріп отыр. Себебі статистика мен Канелоның жастық ұпай айырмашылығымен ұтуға басымдық беріп отыр. Біз тек Кенаға сәттілік тілейміз.
Атақты спорт мамандары мексикалық бокс майталман емес майғұдықтың мықтысына басымдық беріп отыр. Бірақ миллиондаған болжамдардың нүктесі алдағы демалыс күні қойылады. Басқаға қарағанда Головкинге көбірек алаңдайтын арқа жұртыда жерлестеріне тек жеңіс тілейді. Қарағандылықтарға жерлестерінің маңызды кездесуін қала көшелерін орналасқан алып телеэкрандар арқылы көруге мүмкіндік бар. Алып экрандар кеншілер мәдениет сарайы, майғұдық мәдениет сарайы және достық үйінің алдында орнатылады. Жанайдар Майкин, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, апта соны қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңізде редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табаласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.